Машина таңдап жүрсіз ба или жігіт таңдап жүрсіз ба? Бұл сіздікі Акцент? Иә. Қай жылғы Акцентіңіз? 18-жылғы. Трассадан келді? Иә. 17-ден 01-ге келді? Иә, екі рет барып келдім. Екі рет барып келдіңіз? Иә. Қалай? Жақсы. Сақырлап сұқырлап қалған жоқ па? Жоқ, жақсы жүрді. Трассада жүріп келді ма? Иә. Жақсы, жақсы. Сәл шулағаны болмаса, шумоизоляция жоқ екен. Иә, Объемы? иә. Жақсы, ең тиімді десем болады. Қанша объемы? 1,6. 1,6? Иә. Бензин жегісі қалай, аппетиті қалай? Нормально. Иіскей ма или жей ма Мен кәдімгі? Басқасын мініп көрмеген, білмеймін, сол үшін салыстыра алмаймын. А так нормально. Қытайлар келіп жатыр қазір нарыққа. Ал Акцентті сатып, қытай аламыз ба? Ойланып жүрмін, сондай ой бар. Қарап былай папамен көрдік. Шанган, сондайлар ұнап жүр. Несі ұнап жүр? Түрі, бет әлпеті әдемі. Былай папамның айтуы бойынша, моторы жақсы дейді. Более менее тоже солай деп. Көп андай қытайларға әзірге сенім жоқ, өзіміздің сол Hyundai, Киаларды айдай берейік, Тойоталарымызды деген Ондай да секілді. бар. Да? Ондай да бар, иә. Пока білмеймін дейсіз ба? Пока білмеймін, иә. Енді машинаңызды мақтадыңыз ғой әбден. Аха. Бір минусын айтыңызшы, от души нам прям. Вот Түрі. өзіңіз. Түрі да. Түрі? Иә. Сіз машина таңдап жүрсіз ба или жігіт таңдап жүрсіз ба? Все равно әдемісің, қалайсың ғой. Жолда қалдырмасын, рахмет. Рахмет.